Саламатсыздар ма? Еңбек қорғау пәні бойынша 15-ші тақырып. Республика азаматтық қорғанысының негізгі міндеттері, қызметін құру және жүргізудегі ұйымдастырушылық принциптері. Қарастыратын сұрақтарымыз жоспар бойынша. Республиканың азаматтық қорғанысының құрудың және функциялаудың ұйымдық принциптері негізгі міндеттері. Екінші сұрақ. Азаматтық қорғанысты ұйымдастыру, оларды құрылу реті мен тағайындалуы. Азаматтық қорғаныс және төтенше жағдай қызметтері мен басқару органдары. Қазақстан Республикасы төтенше жағдайлардың санымен немесе ауқымымен басқа елдермен салыстырғанда шеткері де емес. Бұдан жер сілкінулерде, су тасуларда, сел жүру, объектілердегі апаттарда, қатты әсер етуші улы заттарда, сақтау қоймасы да, радиоактивті аймақтарда, транспорттық апат жағдайларда бар. Ел тұрғынының экономикалық объектілерді территорияның төтенше жағдайлардан қорғау үшін немесе табиғи, антропогендік, техногендік заманауи қару құралдарынан сақтайтын Қазақстан Республикасының барлық төтенше жағдайдың алдын алатын мемлекеттік жүйе. Ол қорғаныс, азаматтық қорғаныс бар. Ол өзінің жоспар бойынша төтенше жағдайлардан залалсыздандыратын бағдарламамен қамтылған. Оның құрылымдық схемасы және басқару органдарының байланыстылығы 15-ті суретте көрсетілген. Азаматтық қорғаныстың кіріспесі мен ұйымдастырылуы бағыттарымен елімізде 5 мамыр 1997 жылы Азаматтық қорғаныс туралы Қазақстан Республикасының заңында белгіленген. Жалпы азаматтық қорғанысты басқару негізінен Қазақстан Республикасының премьер-министріне жүктелген. Немесе ол азаматтық қорғаныстың бастығы деп аталады. Азаматтық қорғанысты басқару үшін орталық іске асырушы орган жасақталады. Ол Қазақстан Республикасының төтенше жағдайлар жөніндегі агентствосы. Алдарыңыздағы мынау 5-ті суретте келтіріп отырған таблица Қазақстан Республикасындағы төтенше жағдай кезіндегі хабарлау әрекеттері мен құтқару шараларын ұйымдастыруда мемлекеттік жүйесі бойынша құрылымы. Алдарыңызды қарап отырыңыздар, қандай құрылымдар бар, қандай жұмыстарды аттарын беріп отыр мына жерде. Басқарып отыратын Қазақстан Республикасының президенті. Ол енді екі жаңағы заместитель деп аталады. Екі неге бөлінеді. Премьер-министр, Қазақстан Республикасының азаматтық қорғаныс басшысы және қауіпсіздік кеңесі нен тұрады. Және келесі төтенше жағдай бойынша төрағасы, агентствосы. Так, ол агентствалар ары қарай міне келесі осындай құрылымдардан тұрады. Алдарыңызда тұр. Ол құрылымдар міне, алдарыңызда міне. Және әр құрылымдар тағы да өзінің төтенше жағдай бойынша міне комиссия, қандайға болады бұл облыстық жаңа комиссиялар. Олар қандай болады міне қалалық, аудандық, ауылдық. Тағы да төтенше жағдай бойынша комиссиялар, министрлік. Ол ары қарай кәсіпорындық ары қарай міне осы суреттер бойынша қарастырып шығуға болады. Төтенше жағдайлар жөніндегі агентствосының негізгі мақсаттары. Алдарыңызда міне осы мақсаттарды келтіріп қойып отырмын. Атап шығайық. Төтенше жағдайлардан келетін шығынды ретке келтіретін жергілікті орталық және іске асырушы органдардың жұмысын бақылау, сонымен қатар апаттық құтқару қызметін дайындық жағдайына келтірулер құзырлықтары кіреді. Келесі төтенше жағдайдың мақсатына. Төтенше жағдайлардан ел тұрғындарын, ел шекарасы мен материалдық құндылықтарды сақтай білуді меңзейтін мемлекеттік саясатын алға қою. Келесі төтенше жағдай кезіндегі қай дәрежедегі болмасын материалдық техникалық ресурстарды
қорғау жұмыстарына мән беру. Азаматтық қорғаныста әскери бөлімдердің шұғыл және әскери тәртіпте ұйымдастырылуы. Республикалық бюджеттен бөлінген қаражатты рәсуәсіз мақсатты пайдалану. Мемлекеттік және мобилизациялық резервте тұрған ресурстарды пайдалану туралы, үкіметтік ұсыныстарды қабылдау және де Қазақстан Республикасының үкіметінің резервіндегі құзырлықтарды төтенше жағдай туралы хабарлағанда, немесе төтенше жағдай туралы шара қабылдағанда қолдануды жүзеге асыру. Қазақстан Республикасының төтенше жағдайлар залалсыздандыру әрекеті бойынша халықаралық ұйымдармен тәжірибе алмасу. Және ел тұрғындарын және лауазымды тұлғаларды төтенше жағдайлар кезінде дағдыландыру мен үйрету. Агенттік орталық аппаратты департаменттерден және құрылымдық бөлімдерден тұрады. Ол келесі екінші кестеде берілген. Департаменттер құрамы республика үкіметімен бекітіледі. Департамент басында директор, ол агенттік төрағасымен ұсынылады. Агенттік төрағасы лауазымы бойынша Қазақстан Республикасының азаматтық қорғаныс бастығының орынбасары және сонымен қатар мекеме аралық мемлекеттік комиссия төрағасы, жол ережесі қауіпсіздігін реттеу мекеме аралық комиссиясы, республикалық эпидемияға қарсы төтенше комиссияның және жарылыстар жөніндегі мекеме аралық кеңестің төрағасы болып табылады. Он жаңа бірінші кеседе көрсетілді. Агенттіктің территориялық органдарының, бұның ішіне кіреді облыстық, аймақтық, қалалық, аудандық, төтенше жағдай жөніндегі басқармалар басшылары, олардың орынбасарлары, бұған кіретін территория бойынша бас мемлекеттік инспекторлар, агенттік төрағасымен ұсынылып, аймақтық әкімшілік әкімдермен тағайындалады. Агенттікке қарсы мәселелерді қарастыруда, талқылауда агенттік жағынан құрамды соларға қарайтын министрлік, орталық және жүзеге асырушы жергілікті органдар, ғылыми және қоғамдық ұйым, қоғамдық бірлестіктер өкілдері қатысатын ғылыми техникалық кеңес құрылады. Іс жүзінде агенттіктің әрекет етуі Қазақстан Республикасына қабылдаған төмендегідей заңдармен жүзеге асырылады. Олар 5 июля 1996 жылы табиғи және техногендік дәрежедегі төтенше жағдайлар туралы, 7 май 1997 жылғы азаматтық қорғаныс туралы, 23 март 97 жылғы апаттан құтқару және құтқарушылар статусы туралы, 5 қазан 93 жылғы төтенше жағдайдың құқықтық тәртібі туралы, 22 қараша 96 жылғы өрт қауіпсіздігі туралы және 23 апрель 98 жылғы радиация әсері тұрғындар қауіпсіздігі туралы заңдар кіріп отыр. Аталмыш заңдар Қазақстан Республикасы көлемінде болған төтенше жағдай кезінде хабарлауды, құтқару жұмыстарын жүргізілуінде жүзеге асады. Және апатты құтқару топтары мен бөлімшелер құрылғанда назарға ілінеді. Негізінен орталық және басты құзырлық тапсырмалары жергілікті және жүзеге асырушы органдар, ұйымдар біліктері, Қазақстан Республикасының азаматтары құқығы мен міндеттері барлық облыстарда болған төтенше жағдайларды жоғарыдағы заңдар жүзінде сәйкесінше жүзеге асырылады. Алдарыңызда жаңа айтып кеткен екінші суретте таблица беріліп тұр. Таблицаны қарастырып шығыңыздар.
қандай департаменттер бар алдарыңызға келтірілген? Жаңа оны қысқаша айтып кеттік. Төтенше жағдайды хабарлау және шара қолдану Қазақстан Республикасының азаматтық қорғаныс туралы заңымен сәйкес жүреді. Ол бойынша азаматтық қорғаныс күші құрамы бағыты және жүзеге асыру әрекетті реттеледі. Құрамына Қазақстан Республикасының азаматтық қорғаныс әскери бөлімдері, азаматтық қорғаныс территориялық қалыптасуы, азаматтық қорғаныс объектілердің қалыптасуы, төтенше жағдаймен азаматтық қорғаныс қызметі жедел құтқару отрядтары, тағы да басқалар кіреді. Отрядтары дегенде бұл республикалық және облыстық болуы мүмкін. Төтенше жағдайлар болған кезде құтқару шараларын үкімет шешімімен Қазақстан Республикасының ішкі істер министрлігі және қорғаныс министрліктері қатысуы мүмкін. Қазақстан Республикасының атқарушы органдарының азаматтық қорғаныста облыстарда, қалаларда, аудандарда, ұйымдарда ұйымдастыру территориалды өндірістік жекеменшік принцип негізінде әкімнің рұқсатымен жүзеге асады. Ал объектілік азаматтық қорғаныс ұйымдармен өнеркәсіптерде қалыптастыру меншіктік емес форма жүзінде сол ұйымның басшысының рұқсаты бұйрығымен іске асады. Құтқару дайындық әрекет ұйымдастыруда кететін уақыт ең тез дегенде былайша белгіленеді. Шұғыл әрекет етуші жасақтарға 2 сағаттан кем емес. Жалпы құтқару ұйымдары 4 сағаттан кем дегенде, ал басқа құтқарушы қызметтерге кем дегенде 6 сағат. Азаматтық қорғаныс ұйымдастыруда еңбекке жарамды ерлер мен әйелдерді мынадай жағдайларда жұмысқа араластыруға болмайды. Екінші, үшінші, төртінші топ инвалид дәрежесі барларды, екіқабат әйелдерді, 8 жасқа дейінгі баласы бар әйелді, әскери жағдай уақытында мобилизациялық құжаты бар әскери міндеттілерді және тағы басқалары. Апат құтқаруда төтенше жағдай бойынша техногендік табиғи әсерден залалсыздандыру қосымша құтқару күшіне жедел жәрдем медициналық қызметі де жұмысқа тартылады. Бұларға кез келген жағдайда мобильді дайындықтағы мамандырылған эпидемиялық қарсы топ, санитарлық дружина, алғашқы дәрігерлік көмек көрсетуші отрядтары кіреді. Ауқымды кең жалпы көлемді адамдарды апаттардан құтқаруда, ол жер сілкінісі болуы мүмкін, соғыс, хабарлаумен байланыс тораптары жұмысының тұрақтылығы мен үздіксіздігі өмірлік маңызды рөл атқарады. Сондықтан бұл байланыс ақпараттандыру құрылының жүйе жұмыстарының міндетін төтенше жағдай залалсыздандыру құтқару қызметінде бірінші кезектегі мәселе ретінде мән береді. Бұл ретте көбінесе сымдық, теле, радио, компьютерлік, космостық тағы да басқа тұрақты байланыс тораптары қолданылады. Оған қоса, мысалы, қаладағы азаматтық қорғаныс штабы радио жүйеге тікелей шығатын ретрансляциялық желіге қосыла алады. Қала шетінде, маңдарында резервті құрылымдар немесе байланыс пункттері қарастырылған. Төтенше жағдайлар жөнінде хабарлау табиғи және техногендік белгілер бойынша қарқын алған ауызша және ашық жариялау ақпарат құралдары арқылы, байланыс жүйелері арқылы жүргізіледі. Хабарды кешіктіріп немесе жалған түрде жеткізуге болмайды.
хабарды тарату және алған төтенше жағдайдың көлемі, байланысты тұрғындарды ақпараттандыру реті, үкіметке, төтенше жағдайлар жөндегі Қазақстан Республикасының агенттігіне, төтенше жағдай жөндегі облыстағы жергілікті және атқарушы органдарға жүктеледі. Техникалық ақпараттық мемлекеттік органдарынан ауқымды хабар таратуын желдету үшін республикалық төтенше жағдай бойынша автоматтандырылған информациялық басқару жүйесі күш қосады. Қазақстан Республикасының төтенше жағдайлардағы іс-шараларды жүргізу үш режимі бойынша бағытталады. Біріншісі, бейбітшілік кезінде қалыпты радиациялық, химиялық, биологиялық, гидрометеорологиялық және сейсмикалық жағдайға әрекет арттыру. Екіншісі, төтенше жағдай болжамымен хабардар болғанынан бастап, дайындық шарасына тез көшу. Және үшінші, бейбіт уақытта төтенше жағдай қалыптасқанға дейін залалсыздандыру мен дайындықтар режиміне өту. Төтенше жағдай болып, өткеннен кейін залалсыздандырулар кезінде Қазақстан Республикасы заңымен белгіленген төтенше жағдайдың құқықтық режимі туралы ұсыныстарға сәйкес төтенше жағдай режимі жүргізілуі мүмкін. Қазақстан Республикасы аумағындағы барлық жеке жергілікті елді мекендердің барлығында Қазақстан Республикасы президентінің бұйрығы құзырлы. Ал енді төтенше жағдай дегеніміз не? Қай уақытта бұл қойылады? Төтенше жағдай табиғи апатты жағдайларда немесе техногенді аварияларда халықтың өміріне қауіп төндіретін көптеген жағдайларда. Мысалы, әлеуметтік қақтығыстан, конституциялық құрылысын мүлдем өзгертіп, назарлық көтерілістері, адам шығынынсыз келесі төтенше жағдай күшін шақырусыз ретке келмейтін жағдайларда жүргізіледі. Төтенше жағдай дабылын көтеру қысқа мерзімді уақытта жағдайды қалыптастыруға, заңдылық пен құқықтық тәртіпті нығайтуға, кейбір жағдайлардағы керекті жедел құтқару және апаттық қалыпқа келтіру шараларын орынды жүргізуге себеп болады. Дәрісіміздің соңында пайдаланған әдебиетті келтіріп отырмын және де келесі сұрақтарға жауап беріңіздер. Алдарыңызда 4 сұрақ. Бірінші сұрақ бойынша республиканың азаматы қорғанысының жұмысының негізгі міндеттерін атап кетіңіздер. Екінші сұрақ бойынша агенттікте ғылыми техникалық кеңес не үшін құралады? Үшінші сұрақ, агенттіктің практикалық қызметі қандай заңдарға негізделеді? Және төртінші сұрақ, азаматтық қорғанысты ұйымдастырудың жалпы мөлшері, құрылымы және саны қалай анықталады? Осымен сабағымызды аяқтаймыз. Сау болыңыздар.